Ильяс Жансугуров 1894 жылы 1 мамырда Алматы облысында дүниеге келген. Қазақ және кеңес қоғам қайраткері, педагог, публицист, прозашы, ақын, жазушы, драматург, қазіргі қазақ әдебиетінің негізін қалаушы, қазақ әдебиетінің классигі, қазақ зиялысы, Қазақстан жазушылар одағының 1 төрағасы. Ильяс Жансугуровтың шығармашылығы алуан түрлі. Оның артында түрлі бағыттағы мәтелдерден және көрнекті шығармалардан тұратын бай әдеби мұра қалды. Оның ішінде Қазақстан тарихының маңызды кезеңдерінің бейнелейтін дала поэмасы бар. Тағы бір тақырыбы орыс-қазақ қарым-қатынасы, достықты жақтаған автордың көрші халыққа деген құрметі ерекше болды. Әйгілі құлагер шығармасы қазақ әдебиетінің классикасына айналған поэма. Ильяс Жансугуров құлагерді 19 ғасырдың ақыны және музыканты Ахан Сері Қарамсаұлына арнады. Күйші поэмаларында Жансугуров өзін ұлттық музыканың білгірі ретінде көрсетті. Ол өзін драматург ретінде көрсетті, театр үшін пьесалар жазды. Жансугуров мектептерге арналған оқулықтар мен алғашқы қазақ күнтізбесін жазуға қатысты. Әдеби сынмен қазақ фольклорының шығармаларын баспаға дайындаумен, көркем аудармамен айналысты. Классиктердің шығармаларын Пушкин, Лермонтов, Горький, Гейне, Гюгенің қазақ тіліне аударды. Ұлттық поэтикалық мәдениеттің дамуына елеулі үлес қосты. Қазақ ауыз әдебиетінің абай поэзиясын дәстүрлін шығармашылықпен дамытты. Жансугуров қамауға алынғаннан кейін оның шығармаларына тыйым салынды. Еңбектері кітапхана қорларынан алынды. Қуғынға ұшырған ақының тағдыры ұзақ уақыт бойы туыстарына белгісіз болды. Кейін Фатима Ғабитова ақынның 1938 жылы атылып кеткені туралы анықтама алды. Ильяс Жансугуров 1957 жылы ақталып, асыл азаматын есіме еліммен қайта қуашты.